Сабақты зерттеу тәсілі дегеніміз не? Сабақты зерттеу мұғалім тәжірибесі саласындағы білімді жетілдіруге бағытталған сабақтағы іс-әрекеттегі зерттеудің ерекше үлгісі болып табылатын педагогикалық тәсіл. Сабақты зерттеу тәсілінде ең бастысы сабақты зерделеу үдерісі болып табылады. Бұл үдеріс барысында ынтымақтастықтағы мұғалімдер оқу сапасын арттыру үшін белгілі бір тәсілді қалай дамытуға болатындығын анықтау мақсатында оқушылардың оқу үдерісін зерделейді. Сабақты зерттеу үдерісі қалай жүргізіледі? Зерттеу тобы құрылады. Зерттеу тобы 3-4 адамнан құралады. Зерттеу тобының нақты бағыты, тақырыбы, мақсаты, күтілетін нәтижелері анықталады. Зерттеу тобының жұмыс жоспары, жұмыс кестесі болады. Зерттеу тобы құрамына тәжірибесі аз және тәжірибелі мұғалімдер мүше бола алады. Зерттеу сабағы кем дегенде 3 циклден тұрады. Оқушыларды бақылау жоспарланған сабақтың тиімділігін, оқушы мен мұғалімнің қарым-қатынас деңгейін анықтауға септігін тигізеді. Зерттеу сабақтарын жоспарлауда топ мүшелері жан-жақты қарастырып, үлгілі сабақ жоспарын жасайды. Зерттеу сабағының нәтиже беруі үшін бірнеше лас сабақ өту керек, себебі лас сабақ жоспарын жетілдіруге көмектеседі. Топ мүшелері ынтымақтаса бірлесе жұмыс жасайды. Зерттеу сабағында оқушылардың іс-әрекеті бақыланады. Зерттеу сабағының нәтижесін мектеп ұжымына түрлі жолдармен жариялайды. Енді сабақты зерттеу моделіне тоқталсақ. Зерттеу мәселесін, сұрағын анықтау. Сабақтың әртүрлі аспектілерін зерттеу. Сабақты жоспарлау. Сабақты бір мұғалімнің немесе мұғалімдер тобының бақылауы. Сабақты талқылау. Сабақты жетілдіру мақсатында әрі қарай сабақ жоспарлау. Қорыта келе, сабақты зерттеу үдерісі мұғалім тәжірибесін жетілдірудің демократиялық жолы. Сабақты зерттеу үдерісі мұғалімдерді оқыту мен тәжірибелерін дамытудағы ынтымақтастық тәсілі. Сабақты зерттеу үдерісі мұғалімдердің кәсіби біліктілігін арттыру тәсілі. Назарларыңызға рахмет.